Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті хабарында қазақ журналистика алдындағы ақ ұрпақтың парызы туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, белгілі журналист Мәлетхан Барсағазұлы Ақсан. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Иә, арнамызға қош келдіңіз, мәке. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Бәрі дұрыс. Сіз енді бүкіл саналы ғұмырыңызды газетке арнадыңыз. Бір ғана салада адамның өзі махаббаттың түрі көп қой. Туған жерге деген махаббат, отанға деген махаббат, жарға деген махаббат. Сіздің енді таза журналистика деген махаббатыңыз осыдан ақ білінеді. Алғаш мектеп партасында қалам ұстап, қалам тартып, аудандық газетке алғаш мақалаларыңыз шығып еді. Сол алғаш қарапайым журналистен бастап, үлкен газеттің басшысы ретінде республикалық газетке дейін қызмет жасадыңыз. Жалпы өзіңіз бұны ойлап, біздің қытай қарасақ, сіздің кезіңіздегі газеттің рөлі үлкен болды, рас қой? Рас. Бүгін мынау әлеуметтік желі, интернет деген пайда бола бастады. Қалай ойлайсыз, таразының екі басында қағаз бен шығатын газет, екінші басында электронды газет. Осылардың арасалмағы қалай? Жалпы кез келген мамандық өзінше орны бар, ерекшелігі бар және құдіретті деп айтуға негізі бар. Себебі мысалы дәрігер болсын, мұғалім болсын, соның бірі журналист деп алсақ, сырттай қарасаң журналист жаңағы ақпарат береді, газетте жұмыс істейді деген ой қалыптасады. Ал шын мәнінде журналист болу, ол енді шынайы журналист болу, ол әркімнің қолына келе бермейді деп өзім солай деп түсіндім осы жасыма дейін. Кез келген мамандықты адам өз таңдайды және оған өзі жақсы көреді. Оқу арқылы жетеді дейсің. Білім арқылы жетеді. Қазір қабымбы, бұрынғы Әдірейпкі дейміз. Сол жақты өскем кім болам деген алғашында сол 7-8 кластан бастап мамандық таңдай бастайды ғой. Сол кездерде мен білмеймін, айтып құдай аузыма салды ма, журналист болам дедім. Әрине ол айта салу оңайда, оған жету үшін қиямет қайым, яғни үлкен жолдардан өту керек екен, оны кейінде білдім. Әркімнің жолы әртүрлі, расында да. Біреуге тез бола салуы мүмкін. Журналистикаға түсе сап, журналистикаға келіп, бітірдім, келдім, істедім деген де сияқты. Ал кейбір адамдарға ол оңай емес. Мысалға, маған, мен өз басымнан айтсам, өте бұралаң жолдардан өтуге тура келді. Қандай жол дейтін болсам, әрине ол жаңағы білім ғой негізі. Мысалға мен 70 жылы мектеп бітірдім. Жыланды орта мектебін бітірдім. Сол жылы оқуға келдік. Ол кезде КазГУ дейтінбіз. Сол КазГУ-ге кем дегенде журналистикаға 500 адамдай тапсырады. Қабылдайтыны 50-50. Мысалы қараңызшы, соның ішінде енді таланттың таланттары ғана өтеді ғой. Ертеп. Мықтылары ғана өтеді. Құдай оңдап, мысалы мен алғаш мақалаларым шықпаса да сол ленте жазды ғой, бұрын қазір жасалаш материалдарын жіберіп тұратын Оралхан Бөкеев деп хаттар алып отыратынмын. Сол енді жастық шағым бар, балалықтың бір өр мінездігім бар ма екен, әйтеуір сол Оралханды іздеп бардым 70-ші жылы. 10-ші класты бітірген ауылдың қара баласы журналистикаға жаңағы материалдар 7 мақала болу керек деген. Сонда Оралхан жазғандарымды қарап-қарап, Мәулетхан деген сен екенсің ғой, қоймайсың ғой жазуды, жазып отырып, дұрыс-дұрыс жазу керек, оққыға түсіп кетсек тіпті жақсы болады деп жаңа менің жазғандарымды қарап, үлкен толтырып апарғам ғой, бір общий тетрадьты ақтарып-ақтарып отырды да, енді болған оқиғаны айтып отырып, бір кабинетте отырады екен, Сағат деді, Сағат Әшімбаев ағамыз. Ол келді, мынау Мәулетхан деген мынау таулы аймақтан Әндірекпіден кепті ауылдан. Журналист болам дейді. Өзі бізге жазып тұрады. Бірақ енді оны мен өзім жаңағы ақылдарымды айтып келдім. Міне бүгін тағы да алып кепті. Осыған көмектесіп жіберсек қайтеді. Болайын деп тұрған бала екен, оққа түсіп кетсе тіпті жақсы деп қолдады. Сағат Әшімбаевты ары қарап, бері қарап дәптерді Әшірбек деді. Әшірбек көпшікі. Бар ғой мысалы, Әшірбек көп, ол басқа бөлімде отырады екен. Әшірбек жүгіріп келді. Бұлардың енді жастары сол 24-25 кездері. Мен енді 17-демін. Әшірбек келді,
онда оралғанды көріп сияқты, шашы арт толқынды жігіттердің нағызын жанып тұрған кездері ғой енді. Риза Қунақова деген ақынымыз бар, соған алып барды. Жаңағы общий дитратын ол кісі де ары ашып, бері ашып. Сосын жаңағы Әшірбекке Риза былай деп айтты. Енді мынанды мәулетхандай жігітті алып кеп отырсың. Дұрыс, енді журналист болам деп тұр екен. Оның жаңағы қолдайық, көмектесейік. Енді сен сияқты оралған сағаттар жіберіп тұрған жігітті неге біз көмектеспеске? Жарайды, мына дәптеріңді қойып қояйын деп сұрбастық қойды. Мен саған жаңа тапсырма берейін. Өзі мұны документ тапсырып, бір айдың ішінде жаңа мақаланы шығару керек. Жетіге толтыру керек. Жетіге толтыру керек. Сөйтіп саған ондай тапсырма. Қожынасыр айтып деген бір кішкентай ақпараттар бар. Соған ойынды өзің ойың бар шығар. Соған жазып әкеш деді. Мінекей өстіп мен жеті мақалаға толтырдым. Бір айдың ішінде сол ақсан мәліметхан деп шығып тұрды енді. Сол базардан барып аламын газетті. Кәдімгідей таудай болып жүрдім сол Пионер газетіне шыққанына. Сөйтіп КазГУ-дың филология факультетіне түстім мен. Содан түсіп 81-ші жылы бітіріп, жаңағы мысалға жаңағы өзімнің қатарластарым болды. Мысалы жаңағы қазіргі Қазақ спортының редакторы Дүрәлі Дүйсебай, жаңағы мықты журналистің бірі Қайнар Олжай. Мысалы марқұм болған жаңағы Жұмабек Кенжалин. Қатарлас бітірдік, мен филфак болса ол журналистика. Бірақ 20 шақты жігіт Алматыда қалды олар. Енді олар бәрінің орын жоқ болса да әйтеуір ыңғайын тауып қалды. Мен өзім филология факультетін бітіре отырып, бірақ іштей өзім міндетті түрде журналист боламын. Бірақ соның жолын көрейін. Әйтеуір реті келер. Екеуі ағайын ғой. Иә, ағайын. Екеуі ағайын. Мұғалімдер бірге оқытады. Содан мен Жезқазған облысына жолдама берген, соны Жезқазғанға тарттым. Ол жақта да оңай болған жоқ. Жезқазған Жезді деген районға жіберді. Жезді район Қарсақбайдан бірақ шығарды. Нөмір бірінші мектепке мұғалім болдым. Бұл енді ол кезде жаңағы әскери бізде военный кафедра бар, соны бітіргенбіз. Содан біз ноябрьде бірақ бардым ғой қысқасы. Содан жаңағы Қарсақбайда мұғалім болып істедім екі жылдай. Бірақ сол екі жылдың іші кітапханаларда отырдым. Мықты екі кітапханасы болды Қарсақбайда. Нағыз маған жаңадан университет бітіргендей болдым ғой. Оқыдым, жазам, бүкіл Қарсақбайды бүгішесінен жазып ақпарат. Сонымен аудандық газет пен облыстық газет, ол кезде жаңағы Жезқазған туы дейді, кейін Сарыарқа болды. Қысқасы менің материалым күніне шығып атты. Аптасына ма, ол кезде газет 5 рет шығатын. Сол 83-те күзінде Сарыарқа газетіне кеп орналастым. Сөйтіп журналистиканың шетіне іліктім десем болады. Бір жылдан кейін жауапты хатшының орынбасары дейді. Сонда отырдық. Бүкіл жаңағы макет сызудан бастадым. Қысқасы қара қазанында қайнадым десем болады. Талдырған облысына ол кезде облыс болып тұрды. 91-ші жылы облыс осы Талдырған облысына ауысып, Жерік газетіне ауысып келдім. Жерік газетінен жаңағы Талдырған газетін ашуға көмектестім. Содан кейін Алатауда редактор болдым 5 жыл. Одан кейін жаңағы 2007-ші жылы Талдырған газетінің редакторы болдым. Ой, мәкен, сіздің мына өмір баяныңыздың сәл ғана кіріспесінен ақ жанкешті тіршілікте тура енді өзіңіздің қалаған маман қайтсем дей керем деп бір намыс қой алдына өзінің мақсат тұтқан бір адамның келбетін көз алдыма елестетіп отырмын. Әрине, бірақ енді жаман емес қой. Ақырында сол зейнетін көріп отырсыз қазір, зейнетке шығып сол саланың ардагері болып отырсыз. Мәдениет Қазақстанның Республикасы мәдениет қайраткерінің атағыңыз бар, екінің бірінде жоқ. Сондықтан бұл жақсы болды деп мен ойлаймын. Дегенмен қазір енді зейнетке шыққаннан кейін ой көзбен қарайсыз ғой. Жалпы артқа қарайсыз, соңға қарайсыз, кімдер келе жатыр деген әңгімеден туады. Қазіргі журналистикада, қазіргі газет журналдарда сіздің кезіңіз енді ағыр пақтысыздар ғой. Қазір не жетпей жас журналистерге? Қандай нәрселер жетпей жатыр? Әлде сіздерден олар мойын озық па? Осы туралы айтып кетсеңізші. Жалпы журналист өте ізденімпаз болу керек және білімді болу керек. Алған объектісінде мысалға көз ашық білімді журналист ол жаңағы кез келген жаңағы материалын оқырманға баяндап береді негізі. Қазір енді өзіңіз көрдіңіз блогер деген пайда болды. Иә. Шулы журналист болғанда қай жерде кесепат бар, қай жерде соны жазады да кішкентай бір нәрседен атақты болып осы мен блогермін, керемет журналистпін деп айтады. Ал сіздер жанкешті жаңағы жұмыстың
соқпағына өнеттіңіз де, соны айтып отырым мен негізінде. Дұрысында, енді жағы журналистің үлкен құдіретті мамандық дедім ғой. Оған жан кештілік пен, расында да біздің кезімізде интернет болған жоқ. Қорғасымен шығатын, кейінде біртіндеп келді ғой. Енді қазір журналистикаға, әрине мен жастар қазір көп келіп атыр, ол жақсы. Оның үстіне жаңа интернет бар, қажетті материалды басып баса, жаңа шығады. Қай жағы, қай не болса да жаңа интернеттен алуға болады. Бірақ менің өзім енді, мысалы мен қазір күні бүгінге дейін қазақ спортында жұмыс істеймін. Интернеттің де пайдасы көп. Жаңа қажетті материалдарды аласың, бірақ міндетті түрде олармен сөйлесесің. Сонан кейін жаңағы өзіңе қажетті материалдарды, ақпараттарды ой елегінен өткізіп, жаңағы халыққа жеткізесің. Журналистің қадірін білетін азаматтар, ол еш уақытта жаңағы шулы, немесе жаңағы айғай шуға жоламайды. Ол айғай шудың да жөні бар мысалға. Оны беру үшін, мысалға кім беріп отыр оды? Қандай журналист беріп отыр? Қазір халық өте білімді. Жаңағы интернетті қарап отырып, әрбір ақпаратты кім жазып отыр екен. Жаңағы әдеттегідей шығады жауапсыздарды кетіп отырды мысалға. Оған қарағанда салиқалы, мысалға жаңағы ақпарат құралдарында жұмыс істеп жүрген журналистер жазса, оның мәні де мағынасы да мүлдем бөлек. Ал мен өзім көріп жүргенде, мысалға жаңағы Facebook-ты көрейік, немесе интернет желісін жаңағы YouTube-ты көрейік, сонда ақпараттарды көрсе қардың ашады. Үстірді, сөйлемі де дұрыс емес. Ол журналистік ақпарат деп есептемеймін өз басым. Мынау қазіргі блогерлерді оқысаңыз интернеттен, мысал айтқанда қарап отырсаңыз, сөйлемнің ішінде қатені көрсе адам шошиды. Сосын пунктуация деген өзіңіз білесіз, тыныспегілер қалай оқытып жүреді университетте. Мысалы қазір тыныспегілер қоймайды мүлде. Тіпті ол енді халық сауатсыз болып барады. Халыққа кітап оқымайды өзіңіз білесіз. Оқымайды. Бәрі интернет оқиды. А интернетке қарап дұрыс екен деп ойлайды. А интернетте сондай қате. Сіз осы жағын мазаламай ма? Өте мазалайды. Сауатсыздыққа апаратын жол емес болсын. Енді мына көрдіңіз бе? Мысалға жаңа блогер деген бір ат қойып алдық. Ат қойып бердік. Кім жазбайды қазір? Иә. Бәрі жазғыш болып кетті. Ал жазу үшін мысалы кезінде өзімді өмірімді қарасақ, қаншама ізденіс, қаншама оқу, қаншама жұмыста жүрдік. Әрбір бір ақпарат жазу үшін толғанып, ойланып, нақты ақпаратты ғана бересің. Ал қазір, енді бір жағынан ойлаймын, осында бәрібір бұл өткінші дүние сияқты қазіргілер. Бұл бәрі ақпаратты аннан сөйтіп атыр, мұнда бүйтіп атыр деп фамилиясын қояды, блогермен дейді. Әрине блогердің де блогерлері бар ішінде. Мықтылары бар, оларға айтуға болмайды. Ал енді оның ішінде жаңағы бір қарылмайды, бір құмалақ шірітеді дегендей, неше түрлі бәрі ақпарат қолдарына жазғыш болып кеткеніне ол дұрыс емес. Жаңа бір сөзінде айтық болдың, Ахмет. Мынау газет, кітап. Біз сол кітаппен өстік қой. Газет оқып, кітаппен өстік мысалға. Ал енді кітап оқымай, тек қана ақпаратпен ғана өмір сүрем, ақпараттан жаңағы қарап отырып, сонымен жаңағы бәрін біліп отырамын деу де ол үстірт қарау, жегін қарау азаматтың ойы. Ау, жаңағы үлкен-үлкен романдар бар. Мысалға мен осындайда өзім ойлаймын мысалға. Жаңағы интернет басып кетпей ма бәрін? Мынау газеттер екінші планға шығып кетпей ма дегенде ой бар. Бұл да мен өзім түсінігім осы уақытқа дейін, бұл да уақытша дүние. Ол газет ол. Бүкіл интернеттің атасы деп айтсақ болады. Америкада Washington Post, әлі күнге дейін бәрін шығып жатқан дейсіз. New York Times, миллионнан астам тиражы. Немесе анау Жапонияның Асахи газет журналдарын алғышы. Тіпті Россияның мысалы бүкіл газет журналдары күні бүгінге дейін жазылып. Комсомол. Иә, Комсомольская правда. Ең аяғы анау Трудна дейін, Известияға дейін, Правдаға дейін шығып жатыр. Неге олар жабылып қалмайды? Қоғам өзгерсе де сол кезде газеттер әлі шығып жатыр дейсіз. Интернеттің көкесі соларды емес пе бізге қарағанда? Жоқ, жүріп жатыр, алып жатыр газеттер, кітаптар да шығып жатыр. Ал енді біз халық, біз қазақ халқы аңғал, сенгіш, сонан кейін тез қабылдағышпыз, сонан кейін жаңағы тез осы кірісіп кеттік, жаңағы блогер дейміз бе, жаңағы ақпаратқа бәріміз етіп, бүкіл тек телефонмен жүріп жұмыс істейміз, телефонға шұқылап бірден айтып атамыз. Бұның бәрі сол мен жаңа айтқанымдай уақыт өзі реттейді.
уақыттың еншісіндегі дүние деймін. Бұл да жаңағы әйтпесе анау жапондар кімнен кем мысалы? Ақылсыз халық емес қой дейсің. Иә, ақылсыз. Корея технологияны ұстап отыр. Иә, бүкіл Корея әлемде мысалы бүкіл ең алдыңғы қатардағы Корея мысалы қазір. Бәрі бар. Жоқ, олар дегазтер жүріп отыр. Мәке, сізді сөзіңізді бөліп жібердім ғой деймін. Мынандай ой мазаламай мәке дейді. Мына қазіргі журналистер немесе блогерлер белгілі бір адамның мүддесі үшін, белгілі бір адамның айтақтауы мен аққа қара жағу мәселесі, кейінен ала ақталу, басқа жағдайлар жиі-жиі келіп жатыр. Бұл жалпы біздің қоғамның бет-пернесін айқын көрсетіп тұрған жоқ па? Қайда бара жатырмыз? Қалай бара жатырмыз? Мен енді өз ойымды айтсам, сол жаңағы мақсат түрде жаңағы жамандап халықтың көзінше жаңағы ақпаратты беру, бұл да уақытша дүние. Яғни жаңағы халық, жаңа айттым ғой, халық ақылды білімді деп, немесе жаңағы бір әкім тұрып айтты дейік, қазір әкім ақпарат құралдарынан қорықпайды. Өйткені ол несінен қорқады? Оның жұмысы дұрыс болса, бәрі дұрыс жүріп жатса, сонымен қазір жаңағы блогердің де жаңағы шулы журналистердің де оларды қорқыта алмайды. Ол онымен жаңағы ұпай жинау да уақыт өтіп баратыр. Өзіңіз екі газетке редактор болдыңыз, қалалық газетке, облыстық газетке. Ал енді осы басшылық, сіз енді кезінде қарапайым журналист болдыңыз, кейіннен басшы болдыңыз. Осы газетке басшылық жасағанда мынау бүгінгі жас басшыларға не айтар едіңіз? Әй, мынандай байқаңдар, мынандай жағдай бар, мынандай басшы болған мынандай жағдай бар деп қандай бір тәмсіл айтар едіңіз? Енді мен енді расында жаңағы Алатау газетінде 6 жылдай болды, сосын кейін 11 жылдай жаңағы Талдырған газетінің редактор болдым. Енді басшылық болғанда мысалы мен өзімнен тәрбие алған журналистердің бәрі біледі, творчествомен жұмыс істейтін жерде оның басшылығы мүлдем бөлек. Айғайлап бастық бола алмайсың. Айғайлап бастық бола алмайсың. Оны да көрдік. Мысалы мен анау өзім әлгінде құрметпен еске алып отырамын, жаңағы Жезқазғанда Сарыарқа газетінде мысалы Сабыр Сауытбаев деген бастығым болды. Кейінде мысалы Жерұйыққа келгенде жаңағы Тұрсын Әбдуәлиев болды мысалға. Негізі жаңағы журналистерге ол айғаймен немесе жаңағы сөйтпейді деп нұсқаумен жұмыс істетпейді. Ол журналистер, ол жазам деп келген адамдар, оған ашылуына мүмкіндік беру керек. Оның стиліне де жазуына да тиіспеу керек. Ондай талайын өзіміз басымыздан өткенбіз. Шимайлап шонылап лақтырып жіберген жағдайлар да болатын. Неше оның бәрі жаңағы болам деген журналистердің жаңағы еңсесін басып жібереді. Ал мен өзім де түсінгенім жаңағы өзімнің тәжірибедегі мысалы 15-16 жылдағы мен мүмкіндік беретінмін. Кез келген қызға да ұлға да жаңағы жазуына мүмкіндік беретін. Ешқайсысын қолынан қаққан емеспін. Содан кейін болар, жігіттер болсын, қыздар болсын, еркін жазып біраз жігіттер үлкен-үлкен биіктерге көтерілді. Сізбен қатар заманда заманымыз бір болғаннан кейін естіп жатамыз, Мәкеңнің редакторлығы, жалпы басшылығы өте жанға жайлы, ешкімге дауыс көтермейді, жайлап қана айтады. Сол жайлап қана айтуының өзі бізге арқамыздан таяқ соққандай болады деп азаматтар айтатын сіз туралы. Жалпы өзіңіздің өмірде мына қарапайымдылығыңыз байқалады ғой жалпы өмірде. Жалпы өзіңіз өмірде кімдерді ұстаз тұттыңыз осы журналистика саласында? Кімдерді ұстаз деп мысалы? Біреу айтады, мен Шерхан менің ұстазым, біреу айтады, Оралхан менің ұстазым деп. Сіз кімді ұстаз тұттыңыз? Енді жаңа ұстаз дегеннен шығады. Енді ол мысалы анау бала кездегі 17 жастағы ұстаздарымды солардай болсам ау екен, осындай мықты журналист болсам ау деп 17 жаста кіріп жүргенде жаңағы Оралхан, мысалға жаңағы Әшірбек Көпішев, мысалы Сағат Әшімбаев, кейінде қазгуде сабақ беріп жүрдім мысалға, сонда да арқамнан қағып мәулетхан бар екенсің ғой деп мысалға Сағаттың талай бізге келіп лекция оқып жүрді, онда түстім оқуға деп мысалға. Ол жұмыс істеуден бұрын оқуға түсудің өзі бір арман болды ғой біз сияқты азаматтарға. Кейін жаңағы Риза Қунақова мысалы мен сол кісілерден сол жас кезімдегі, кейінде Сарыарқа газетінде жүргенде жаңағы редактор Сабыр Сауытбаев деген болды. Онан кейін жаңағы көбесіне Еңсебаев деген болды зам редактор мысалы. Кейінде мынау осы Талдырған облысына келгенде Тұрсынды айтуға болады, өзіміздің Тұрсын Әбдуәлиевті. Иә, сосын кейін жаңағы Қанат Асқаров ағамыз қандай жақсы, ешқандай
тек осы мысалы соның ап дегенде соның қарамағына келдім, соны бөлімде отырдым. Бүкіл бөлімде істеп шықтым, ауыл шаруашылығында, өндірісінде деген сияқты. Сол жаңа өзің сөзіңді тыңдап отыр. Осы журналист болу үшін барлық саланы білу керек. Құрылысты да білу керек. Ол егіншілікті де білу керек. Бұл барлық саланы барлық саладан білімді адам болу керек қой. Соны жазу үшін соны білімді адам. Дәрігер туралы жазса, сен медицина білуің керек. Онсыз сен жаза алмайсың. Жаза алмайсың. Мен айтып отырғаным сол. Бүгін интернеттен қараса медицина кезінде сіздер соны жазу үшін анау энциклопедияны атқарасыңдар деген сөз ғой. Ал енді өзіңізді шәкірт тәрбиеледіңіз. Жоқ, бұл жерде бір айта кетсем, жаңағы өз көзіме көретінбіз шыны керек, қолмен ұстайтынбыз. Мысалы мен неге жезғанда жүргенде жауапты хатшының орынбасарымын, жаңағы өзімнің бөлмем столым бар, сөйте отырып жаңағы материал жазуды, күнде материалым шығып жатты. Сонда шахтаға барып түстім. Өйткені мен шахтердің өмірін жазу керек болды. Білмеймін. Содан жаңағы суда шахта жоқ қой. Иә, мысалға жаңағы неде Сарыарқада анау Никольский дейді, қазір Сәтбаев қаласы, соның бүкіл даласы, соның жаңағы алаңы бәрі шахта. Соған айтты, мысалы таңертеңде бардым бәленбай, сонымен жаңағы жігіттермен еріп бүкіл киімімді киіп шахтаға түстім 180 метр тереңдікке. Сөйтсем жердің асты кәдімгі қала. Оны бұл ол кинодан көрген, телевизордан көрген бір бөлек, өз ішінде жүрген бір бөлек. Астың суы шылқылдап ағатын, киім киіп алып жаңағы барып бір комсомолдың жаңағы съезд делегаты болған бір неміс жігіті. Сонымен барып оның жаңағы тасты тескенін бәрін күні бойы соның жанында отырып, содан кейін барып келіп қайтып содан шығып содан кейін барып үйге отырып жаздық. Міне шын өмірден алынған. Шындық өмір. Сонда мен жаңағы Жезғанның жаңағы шахтасындағы күніне үш уақыт шығып атқан кенді көрдім. Оның тиеліп жаңағы кабинетқа келгенін көрдім. Оның дәу диірменнің астында су боп аққан жаңағы зат боп шыққанына дейін түгел көз алдымыздан. Енді ол шынайы өмір болды. Шынайы өмірді көзбен көріп содан кейін барып жазатынбыз. Енді мына сұхбатымызда аяқталып қалған екен. Енді қазақта құйрық жал деген мәселе бар. Шәкірт, сіздің енді шәкірттеріңіз білеміз, алды мынау облыстық баспасөз саласында қызмет атқарып жүргендеріңіз бар. Жалпы шәкірттеріңіздің қандай шәкірттеріңіз енді? Мынандай шәкірттер тәрбиеледім деп айтуға. Енді шынында да енді шәкірт көп жастарды қолымнан келгенше қанаттарының қауына қолғабыс тигізіп отырдым. Жаңағы алдында айтып қойғанда еркін жүрді олар жанында, сондықтан олар жақсы жазды. Соның біреуі мысалға Ерғазы деген жігітті айтып кетер едім анау. Сол Жаркенттен келген болатын, онда мен Алатаудамын. Айтпа, Қалмұханбет те сіздікі емес пе? Қалмұханбет те сол мен жанымда жүрді. Мысалға Ерғазыға арнайы тапсырма беріп Алатау газетінде жаздық. Ол кезде облыс әкімі Шалбай Құлмақанов болып тұрған кез еді. Сонда сын материалдарды жаздық бірыңғай. Астында жаңағы аялдамалар тұрады. Қаладағы кемшіліктер тұр. Кемшіліктер батыл батыл жазған жалғыз газет сол Алатау еді өзі. Мысалы жаңағы Ерғазында қалыптасып, мысалы кейін ол өзі ақпарат құралдарында жақсы биіктерге жетіп жүр. Қазір Астанада ашылудағы мүшесі, соның мүмкіндігін ашылуына қолғабыс тигізген мен едім мысалы. Оның кейін мысалы жаңағы қазір баспасөз жанында жүрген мысалы облыс әкімі жанындағы Қалмұрат. Ол да мен қолымнан шықты. Өзім жаңағы анау Ескелді ауылынан жүр екен, шақыртып тәрбиелеп жаңағы білдім баладың осы бірдеңесі бар екенін. Мысалы ол да қазір жап жақсы қызмет атқарып жүр. Иә, жақсы қызмет істейді. Баспасөзін басқарады. Иә, мысалы жаңағы өзің айттың, Қалмұханбет те мен жанымда жүрді. Енді Қалмұханбет ол кезде мына неде жүрді, жаңағы Көксуда. Дегенмен сол ақыл кеңесім болсын әйтеу көріп жанымызда жүрді. Сағыз Намазшанова да мысалға өсіп жаңағы үлкен талдырғаннан шықты. Енді айта берсек көп енді. Біздің енді бағдарламамыз мынау елбасының рухани жаңғыру бағдарламасынан туындады, ұлт пен рух деп аталады. Сіздің мынау соңғы сұрағым ұлт пен рухқа қатысты. Ұлтымыз рухты болу үшін не қажет деп ойлайсыз? Санамалап айтып берсеңіз. Өте жақсы сұрақ. Рух болу үшін жаңағы мынау өткен өмірді, тарихымызды білу керек. Енді қарап отырсаң қазақ не көрмеген? Мынау 10-шы ғасырдан 20-шы ғасырдың 29-ына дейін мысалға жаңағы араб әрпімен келді. 29-дан жаңағы 40-қа дейін латын әрпімен, 40-тан бері қарай жаңағы рұқсатсыз ештеңесі кирилді кіргізе салды. Мінекей енді осылардың бәрі жаңағы халқының рухын басуына үлкен әсері болды ғой. Со айтарым мысалға рухты болу үшін біріншіде білім керек, оқу керек.
сосын ұлтын сүйу керек, және өзің қадірлеу керек. Жақсы, рахмет. Ой, өскеніңіз үлкен рахмет айтамыз. Жаңа айтамыз, отбасыңыз заман болсын. Міне зейнеткерлік жасқа жеттіңіз, ұл-қыздың қызығын көріп отырсыз. Сондықтан әрқашан жақсылықта, тыныштықта, амандықта жүздесе берейік. Бізге ұзақ өмір тілейміз, бақуатты тірлік тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Мәлітхан Ақсан. Өмірдің осындай тамаша сәтінде аман-есен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағай.